Алматы қаласында қаңтардың 4 мен 8 аралығында террорлық актіге қатысқан 2 экстремистік топ жойылды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. 9-шы қаңтарда экстремистік әрекетке алдап арбау, экстремистік ұйымға басшылық ету және оған қатысу, сондай-ақ жаппай құқыққа қайшы акцияларды жүргізу күдігімен бір ұяшықтың 4 мүшесі ұсталды. Күдіктілердің тұрақтылықты мекендерін тексеру барысында атылатын қару, дыбыс-шарық гранаталар, оқ-дәрілер және діни әдебиеттер мен өзге де заттар айғақ ретінде тәркіленді деп хабарлайды Ұлттық қауіпсіздік комитеті. Ұйым жетекшісі халықаралық террористік ұйыммен байланысы бар, жаппай тәртіпсіздікке белсенді аталысқан шетел азаматы екен анықталған. Тергеу тұжырымы бойынша ол Қазақстанға жаппай құққа қайшы акцияларды дайындап, сондай-ақ билік органдарымен қарулы құрылымдарға шабуыл жасау үшін келген. Қазір оның сыбайластары іздестіріліп жатыр.